Адамнан Інжілді айтқан, мына адамнан деп үйде адамнан үйден жын шығады деген. Сөйтіп жын біраз уақыт өзі қаңғып жүреді де, бір күн үйіне қайтып келеді. Үйіне қайтып келсе, үйінің іші тап-таза, ешқандай бірақ дүние жоқ дейді. Сосын өзінен де жаман жетеуін шақырады да, сосын үйіне кіреді деген. Бұл не адам деген, адамның тәні жынның үйі ғой енді. Жынның үйі адамның тәні. Сол ана адамда тұрған бізде жын бөлініп отырады жаңағыдай көлеңкеміз. Соны көлеңке жын деген. Соны шәкәрімз атамда айтқан, басына бір демек бір жағдай туса, жамандық келсе, ол көлеңкеңіне не себепшіден деген. Себепші не? Себепші әруақ. Не көлеңкеңнен? Көлеңкең өзінен шыққан жын. Бізден жын бөлініп. Сол жын біраз уақыт айналып келіп, бізге қайттан қосылады. Көрдің бе? Ертең сен жас кезінде істеген бұзықтығың бар, басқа нең бар, осылардың бәрі бейнеленіп келіп, қайттан келеді неге. Сондықтан енді анау я болмаса бұрын ата баланың аруақтары болады. Олардың да дүниесі ғой, тозақта әбден жын болып қалып, сондай қара уатқа айналған, сол ұрпағың келіп іздеп келеді. Сен Құран оқымайсың, сен таза жүрмейсің, сен оған беретін азығың жоқ, сенің алатын азығы жоқ. Сонан кейін барады да, саған бір күні келіп енеді ол. Иә, кез келген ана аттарын қосып қойды ғой. Мысалы, Айгүл Орынбек деп жазып қойды. Айгүл Марат деп жазып қойды. Ол Марат деген өдіне өткен тозақтық. Талай мұндар жоқ қой. Талай жындылар жоқ қой енді. Сол ебетті іздеп келіп, өйткен шақырып жоқ өзі күнде. Бүгін болсын. Сол келіп іздеп келіп қосылады. Ал Айгүл Марат қызы болса, ол тек қана әкесі. Ол әкесі әруақтың тілектірі, ол ондай қысына ондай зиян ойламайды. Мына оның бәрі осы жүйе ғой айналып келгенде. Мына рухани жүйе христиандардан бізден әлдеқайда биік тұр ғой білімі. Сөйтіп тұрып біз білімсізбіз, біз одан төмен тұрып, біз кәдімгі өзімізше бір текті боламыз деп осындай жағдай. Енді мен өз басым өткен мынандай жағдай бар. Мен осымен енді айта берсем көп, мен тылсымда көп кездестім. Мына осында жын деген мына шар сияқты бейнеленеді. Өзі шар сияқты домалақ ішінде анау микроскоппен қараған кезде құрттар жалдап жатады ғой, сондай болып тұрады. Мына адамдар болсын, мысалы қазір сен өз жерін қамшылап жатсың да, өз жерінде сенің анау нең шыққан нең тұр шар. Сенен шықты шар, бөлініп сыртта тұр. Ол ана сенен шыққандар қосыла береді, қосыла береді. Сол өзі толған кезде ол кетеді. Кетеді де, сен кейін Алматыға ертең қайтатын болсаң, сенен бұрын ол үйіңе барып тұрады. Мына исіңі. Сол жерде аңдайды. Ана ұрыс шығарасың ба, басқан жаңа қандай қаны қайтадан өзіне кіріп кетесіп та соны. Енді осындай аңдып жүріп кіретінім Қызылорда болды бір жағдай. Көтерілген жігіт соны біраз уақыт қамшылады, қалар кейіннен сұрадым ғой енді. Сен қалай болған кіргізіп алдың деп. Сонда көбісін айтады, мына түсінде көрсетеді дейді, құйрығымнан кіріп кетеді дейді, төбеден кіреді дейді, табанынан кіреді осындай. Өзі алты орны бар, қызған кіретін ондай. Ал жеті орындары бар. Дәретсіз жүргендер осылай, мына дәретті алу осының бәрі, ана өзінің есіне қылмау осының бәрі тазалықтың өзі сол. Ана себепсіз көлеңкелер кіріп кетпеу керек. Көлеңкеден қуат қой енді. Қазір осының көлеңкені біз ертіп жүріп әдейі кіргізіп жатырмыз, осы қыздарым осындай жағдайға түсіп жатыр. Сонан жаңа жігіт айтады, мен енді өз байқадым дейді. Біреу маған дейді кешке қарап тұрған сияқты болады. Көрдің сондай кешке қана ымыртта келе жатсаң, біреу қарап тұрған сияқты, біреу неғып тұрған сондай бір елестер пайда болады. Ол сені аңдып жүрген енді сондай кезде. Соны дейді, мен таңертең ерте жұмысқа шықтым, өзі құрылыста бригадир болып сөйтіп істейді екен, ерте жұмысқа шықтым дейді. Әжетханаға барып жатсам, соған дейді, ит арс ете қалды дейді, жалт қарағанда итті боқтадым дейді. Сол боқтым денем мұздап кетті дейді. Соңынан басталды дейді. Жұрттың сөзін көтермеймін, аударып тұтайын, бірдеңе болса болды тек қана жұдырғада жүремін дейді, әйелім екі жыл қасымда жүрді. Ол қосында үстіне мен енді тағы бір не болды, бір жігіт келді көтерілген, оны сұрағым кейін жазған, мен дейді алдында көрсетті дейді әжетханада, құйрығымнан бірдеңе кіріп кетті деп. Сол кезде оған ескерттік қой, сен дәретпен жүр, сен неғып кіріп кетеді деп. Я аузынан кіреді, сондай көрсетеді, жылан кіріп жатқан, я не сондай шабуыл жатқан, я ит істеп жатқан, оны барып алдын ала алла тағала ескертеді ғой, көрсетеді. Бірақ соған мән бермейді қазір, сөйтеді де кіргізіп алады. Сол енді ол ит істеді ма, ол енді итті қуады ғой көлеңке. Көлеңкеге барып итке жалғанған, сол есімі келеді да, саған сол неге кіреді қалайды. Кіреді деген белгілі күні көрінбеді. Сосын енді мынандай жағдай болды. Менің өзімдегі білмеймін енді әйеліме бірге әйтеуір екі жылдан кейін ата жолына келіп бірге әйтеуір осы дүниені тағып алып мен келді. Бір күні мен түсімде көрсетеді да, бір қыз келіп тұр, қысқа көйлек киген,
қолы ашық, мен сіздің әйеліңізге кіремін дейді да. Мен айтамын, о, қойды, кірмейсің деп. Неге дейді, сен дәретің жоқ дейді. Жоқ, мен дәрет алып жүремін дейді да. Сонан сөйтіп қоянып кеттім де, ұмытып кеттім, біраз уақыттан бір ай өтті ма. Қарасам, ана енді әйелім студент кезінде жаңағыдай киінетін, қысқа көйлек киетін, сондай. Сонан әйелім кәдімгі енді 50-ден асқа әйелім кәдімгі баяғы студент кезінде қылығын айтып, соны өлеңдерін айтып жүрді. Өзгерді аяқ астынан, қырық шығады деген соң. Сосын мен сатсыл күлем анамды есіме түсіп. Сен мазақта болсың, неге білесің мені дейді да, айтпайтынмын. Сосын біраз әбден сосын отырғызып қойып айттым. Маған осындай түс көрсеткен. Сол кезде сосын мен бұны ұмытып кетемін, енді сен қана көлеңкең ғой бұрынғы. Сол саған қазір кірді. Сен қазір қана қаз күніңдегі қылықтарыңды, ана балдарыңды, келініңді сыртынан мамамызға не болып кетті деп күліп жүр дедім да. Сен өзің оны аңғармайсың сен. Әйелің сондай да. Сондықтан сен қазір ана намазың дұрыс, Алла тағалаң тұра көмек сұра, жәрдем сұра деп. Содан кейін басымды сабырға келді. Байтан, байсалдыққа. Қазіргі мына кемпірлер қарап отырсаң, ернін бояп алып, неше түрлі болып көшеді қарасаң, осылардың бәрі ана көлеңкелер кіріп кеткен ғой шайтан кезіндегі. Қазір осының бәрін қақтан келген қолына ақылы оған қарсы тұра алмайды ғой. Енді қан дәрет жоқ, не жоқ, ана көлеңкелер кіріп кетті, електен міне кіне. Қазір енді осы ана нелердің өзі қарап отырсаң, мына молда діншілерді қарасаң, осылар ана арабияға барады, қажыға барады, солардың арабтардың көлеңкесін жалғап кетті, құтты араб осылардың бәрі. Ана ақыл енбейді, не айтқанмен сен қазақтың несін дәстүрін қабылдамайды. Біз жастарымыз қолдан осындай не қылып отырмыз. Біз әлемнен бәрі 30 жылға ұқсаймыз деп қайта осының есіктерін жабу керек оның бәрін. Қажыға бару деген есіктер үлкендер ғана бару керек. Әбден пісіру керек оның бәрін. Ана ой қуатын, бойын дұрыстап сөйтіп жүру. Біз соның бәрін қазір біз нәсілімізді өзімізді өзгертіп отырмыз. Біз осындай ғана сол нәсіл деген сол көлеңке ғой, көлеңкеге кіреді біз. Кіреді сөйтіп. Бұның бәрі енді ғылым, қазір мен айтып берсем, бұнан да терең құпиялар бар да, бұның бәрімен жазып айтуға қазір болмайды, өйткені көбісі түсінбейді. Осы мына жазбалардың өзі мына біздің бейнежазбам. Мен басқа сайттарға салып отқан жоқпын да, таратып. Таратпаймын, себебі неге? Қазір сен түсініп отырсың, түсінбегенмен де көбісін түсініп отқан жоқсың, бірақ сен соны ертең түсіңде көресің, бәрі түбінде сен деп мына кейіннен барып мынандай жағдайға айтқан екен дейсің. Бір шәкірдің болды Нұржан деген. Бір күні бір 5-6 ай күліп сылқ-сылқ. Ой, не күлесің дедім. Айтсай біз де күлейік десем. Оқ, әшен ғой деп, сосын бір айтып, әшен емес саналы. Күлдің ба, жұрт айту керек болмайды деп. Сосын айт, сіздің ана 5-6 ай бұрын айтқаныңыз, сол дәрі келді, соған күліп отырмын, онда айтпай ақ қойын дедім. Қалай мен соған өзімен, соған хикмет қой сол. Сондықтан да қазір біздің осы ата жолымды айтып жатқан, мына білім оқылып жатқан осылардың бәрі көрген, білген, осының бәрі үнмен келіп, аруақтардың өзінің тәжірибесі маған жаздырып отыр ғой. Енді соны ана оқу керек, соған әйтеуір біреуіне болсаң біреуіне кездесесің, сондайға сенде ана дайындық болады да, білім бар жерде. Қазір көбінде білім жоқ қой, аруақ туралы білім жоқ, ана көлеңке туралы білім жоқ, жын туралы білім жоқ, жалпы бүкіл мына қорған ненің бәрі жан туралы білім жоқ. Осының бәрін ажыратып жатқан кім? Ана осы ақын жазушы олардың өздерінде білім жоқ. Қарасаң ана әкесінің аттарымен қосып аталып, осылар бүлдіріп жатыр халықты. Көрдің бе, ертең бұлардың бәрі енді керемет осы үкімет тағайындап бірін бірін мақтап бірін бірін профессор академик қойып отыр да, бірақ айналып ертең біздің немерелеріміз соның бәрі бетіне өткіреді ғой, айтады ғой не болған деп. Бірақ түсінбейді олар, өйткені жеті жоқ. Жеті жоқ себебі ана кез келген жерден тамақ ішеді, ресторан неден тамақ ішеді, ұрыс керек нең бар. Енді тағы да мындай жағдай болып жатыр. Мына өткенде неге бардым, ағам қайтыс болып Қызылордаға. Кәрсаң енді айдектің өзі тұр, ана сыртында көлеңке жеріп келеді, сасық иіс. Көлеңкесің ғой өзінен бөлініп жатқанды. Еріп келеді түрінен көресің де, келе салады есіктің алдына келеді, орамал тартқан өліп қой енді, өліп жатыр, біреу жылап жатыр, олар есікімен жұмыстан келе жатырмын дейді ана. Пұтта шалы бар не. Сосын ана жаманды келіп еркекпен де әйелді қатынды құшақ тазады. Сен оны құшақтасқың келмейді, маған өзі ұмтылады да анау. Жәп жәс әйелдер ойпамай үстері сасық. Енді оны бір ғой, енді соны кейбіреуінің үстінде ауыр еріп келе жатыр. Сонымен кейде мен қараймын да, осы кіммен тамақтасып болады. Қарасаң ана былшылдатып жұртпен бірге соны бірге ана тамақта отыр. Сол жерде анау имам шақырып қойған, молданы шақырып қойған, ол құран оқып отыр. Ана жұрттың ішінде құранменен енді ана тұрған сасық иістердің бәрі неше түрлі тараған құрт болып бейнеленіп жатыр мына жерде. Өзі аруақ қаяқта, аруақ кірмейді ол жерге. Құран оқылып жатыр, аты аталып жатыр, бірақ жоқ аруақ.
Мен ана жерде енді маған айтады, маған Құран оқы дейді. Мен айттым, ана қазақтан бір ағамыз бар, сен оқыш деп, маған болмайды. Неге мен ана Құранды емге пайдаланам ғой деп, деп түсіне қойды да. Мен Құранды емге пайдаланамын ғой деп. Маған оқуға болмайды ондай жерге. Бізге тиім салған, мысалы, жаман болса отыр, ана отырып, зираттың басында оқымаңдар Құран дейді да. Өйткені біз емге пайдаланамыз ғой. Осындай жағдай болды. Мына зиратта жүріп, бәрін айтып беретін шырақшыларға, бір күн Айшаның басында Құран оқып отырып, бір өзім алғы, бір өзім біле жатырмын да, бір өзім оқып отырсам, бір адамдар кірген сияқты болып, маған көзімді ашып қойсам, бәрі топырлап адамдар қасымда отыр, жаңағы шырақшы. Сосын айтып, мен анау отыр, енді Құран оқиын деп шалбарыммен келген бүйтіп бора салған, сосын айтып, сенің ана күн кеңірдегің ашы ма дедім да, иә дейді, көкірегің ашып жүр ғой дедім, иә деп ашайын. Енді соны көрдім да, анау қазір Құран оқисың, сен соның бәрін ана құрттың дейсің, сен өзің жейсің ғой анау. Саған солай не қылып қойған сыныптағысына. Сен деген әкең атаң бақсы болған бұрын, сен атаң болған аталарың әулие болған, сенде үн бөлек тұр, сен араб емессің айналайын, ана болмайды анағансың деп сөйтіп талайын айтып келдім. Тек қана мынау ненің Сыпатай батырдың басында жаңағы шырақшы ғана түсінді, аға түсіндім деп. Енді ма кіргізбе ішке, ана сырттау, ана өздерің оқып дедім да, ана жалаңбас не өздері оқысын, өз бауына өзі жекпе деп өлді. Бізге болмайды деп. Міне осындай жаңа жерде енді үйден оқи алмадым. Сөйтіп отырған кезде ең соңында енді мен жарайды, енді ағам қайтыс болды, осы жаңа енді қалай бір рет Құран оқып кетпеймін деген бір ой болды да, күттім шығып қойып, бірінен соң бір келеді, бірінен тамағына ауыстырып жатыр, не қылып жатыр, анау кәдімгі мал сияқты да. Енді отыр ана бір қатындар әсіресе несін төбесін шашы жалбырап, ана орамалды бүйте салған, ана бұтында шалбар, сол шам алған адам алған кезде мен амал жоқ, сосын оны қатын Құран оқыдым өзім. Сөйтіп едім, сөйте жатқанның бәрі күркілдеп жөтелді, таңыға тұрмай шығып кеттім, ана бәрі лас болды. Енді ол жерде ол ешқандай Құран оқығанмен, мен қанша оқығанмен дұрыс деген жоқпын. Енді біреудің ана алдында біреуінің несін біреуіне кіргізіп кеттім да. Енді алла тағала осындай сынақпен күнә жасатып қойған, біліп білмейтін амал жоқ жасаймыз күнәміз, амал жоқ. Соны қалды саған мойында да, мәжбүр болады соны. Сосын не істедім, ана ордаға бардым да, бір қойды сойдым да, өзің сияқты ордаға келіп жүрген он шақты адам жанымда қатын ұқсанын шығаратын, бір үстімнен бір жүк түскенде рахаттанып қалдым да. Қазір осындай жағдай болды, ана ресторанның бәрін шақырып алады, мынау яблок не жасайды, үйіне қонаққа құдай Құран не шақырады, ана көршісін шақырады, танысын шақырады, олар иә дәрет жоқ, иә не жоқ, үстерінің бәрі сасық, иіс дәрет болған. Сөйтеді да ана жерде Құран оқылады, ой ол тазармаған, ол не болмаған, оны әруаққа да неғылмайды, қазір соны әруақтар шақырап жатыр. Маған дұрыс жерден Құран бағыштатыңдар деп жатыр. Мына қазір қора ашып әйтеуір сөйтіп жәрдем беріп жатырмын, бірақ жұрттың бәріне мен жәрдем бере алмаймын ғой. Мына өздерің сияқты сондай осындай халыққа жәрдем әруақтың көтерілуіне жәрдем беруің керек. Қазір бүйткен бұрынғы заманда біз ана киіз үйді туып қойып таза жерге ондай мүмкіндік жоқ деп Құран айтын. Халықтың бәрі ондай емес, сондықтан бір осындай ана барлық ауылдарда, барлық көшелерде, бар қалада осындай таза ордан ашу керек, неге жалғау керек жұлдызбен. Сол жерде мінекей көркем есімдерге жалған. Көркем есім деген біз, мінекей аспанда тұрған жұлдыз, мінекей солардың бәрі аттары бар өзінің. Мына осының бәрі қазақтың білімі ғой. Осы білімді білсең, сол білім керек, ол қару, ол қуат саған. Сонда ғана оны керегі өзі, керек емесін алла тағала тазартып отырады, керегі осы өзінде қалып қуаттанып қосылып отырады. Сондықтан білім керек, оқу керек. Білімді адам мыңнан адам жығады, білікті адам бір адам жығады. Иә, сол ғой, білім керек. Сондықтан енді бірақ білімді алу үшін де қазір деген теріс білімдер көп қой. Алатта ана мазхаб, ана хадис пәлен айт, түген айт дейді, бәрін тек жаттап алдырып жатыр да. Ол енді ол кезінде еңбекқор, тағы да айтып кетеміз, ол кезінде бизнес деген еңбекқор малдың соңында жүріп сөйтіп барып бес уақыт намаз оқып жүргендер ғой. Олардың несі жағдайы бөлек қой. Әркім өзі тамағын кәдімгі бала саған он шақты баланы асырап сөйтіп жүріп аналарымыз намаз оқыған ғой. Олардың намазы бөлек қой. Біз қазір түк істемейтін, бала тумаған, ешқандай мәшинеден түспегендер соларға айтамыз, анандай боласың сөйтіп намаз оқыса дейді, сондай болып кетеді еңбекпен. Адам еңбек етпеген, мал қуатын жұмсамағаннан кейін ана көлеңкелермен еңбек еткен адам ана көлеңкені өзі уақытылы қабылдап отырады. Бізде ол жоқ қой. Сондықтан бұл қазір заманның қағидасы бөлек болу керек. Оның бөлек болу керек. Сондықтан ана мазхабтан бәрі ана жерде бәрі дұрыс деген бәрі көбісінде соның қателік бар, көбісінде мінекей жаңағы керісінше аздыру бар, жындарға жалғану бар мінекей. Бірақ бұны қазір түсінбейді, өйткені жеке жоқ отырған ол біз дін басшымыздан бастап анау дін министрі отырған жеті жоқ. Мынандай жағдай болды, қызылордаға бардым, осыны айтты, маған енді аманат түсті,
Қызылордаға барып, қасымда мына Сұлтан деген бір үлкен кісі бар еді, сол кісі ертіп жүрді. Мына жерге, мына жерге барсын, сонан сырлы ақпарат бөлімінен алып келді. Мен осы жерден келісемін. Келді, ана бастық жоқ, мен айтайын дедім, мен осындай жағдай. Біз енді осы ата жолын аруақтан аманаттың бар. Соны айту керек, халыққа жеткізу керек. Ертең сырдың бойында мұз келе жатыр, су келе жатыр, осының бәрін құрбандық шалдыру керек деген сияқты. Сөйтсем, бір жігіт те келіп, мынау дейді ғалым дейді да. Ғалым осымен сөйлесің дейді, бір дін ғалымы деп. Мен ана айттым, мен ғалым емес дедім. Неге? Бұл жетесі жоқ, қайқын ғалым болады дедім да. Оны шошып кетсіз, не деп отырсыз деп тұрмын. Соны сөз жерде бір жарым сағат отырып түсіндіру керек болды да анаған. Жете деген не екен? Сен жаңа жүрсің, басың қана хайуан сияқты көңіл теріп қалған, сенде қайдан жете болады? Сен басыңда таза жоқ, масих болу керек баста дедім. Соның бәрін бүге шегелеп тұрып, кәдімгі қаншама хадиспен бекітіп, сөйткеннен кейін барып, анау көнді, иә дейді, бірақ бәрі бас киім кимейді ғой. Сөйтіп ол жетіп алып барып, Қызылорданың анау енді айт, сендер енді дін істері несіне кіріңдер деді. Кіретін бе алдымыздан неше түрлі тексеріп жатыр, милиция тұр, онан бір жас жігіт келді де бізді еріп, екінші этажға кіріп, апарды, мынау дін істері осы кісі шешеді деп, қазір жас бала отыр, компьютер күзетті. Мен ана кісіге айттым, осы ма дедім де оны. Соншама қараумен осы жігітті күзеттіріп қойып отыр ма дедім да. Халықтың ақшасы ғой енді. Қарашы міне осыны не деген надандық. Соны анау шешеді дейді. Мен қой дедім, бұл ештеңе шешпейді. Ана өтірік айтып отыр, мен байқап отырмын, айтып мына. Анау жоқ, мынау жоқ деп ана компьютер мен білмейтінін, қан бір шал ғой, дін білмейтін деп ана алдағысы келеді да. Қоя қойдым, кетейік мына жерінде. Мен осындай мына дін. Осы осыған сөйтіп мына жастарды біз қазір үлкендерге қатар қойып азырып жатырмыз. Өз көлеңкелерін өздеріне ертең осы соның бәрі кіреді ғой, олар да үлкен болады ғой. Олар да ертең ана тұрған қыздарымыз ертең бәрі 40-тан асады, ертең ана көлеңкелер кіреді ғой, ана тұрған бәрі шашын жайып жүрген неше түрлі шайтан болады. Осылардың бәрі өмір жасатады, 60-тан 65-тен аспайды әйелдерін жасатып алады. Бұл не? Бұл нағыз қалмақ пен жоңғармен соғысқан әшинақ болып қалды қазір. Мына орыстың қырылған әшинақ болып жылына қазір 2 миллиондай жан қырылып жатыр қазақты. Өмірге келмей. Түсікпен кетіп жатыр, өмірі келмейді. Оның тағдыры ғой, енді мен соны айтсам жұрт түсінбейді де, өйткені қазаққа мынандай жанды өмірге әкелуге Алла тағала ол періште болып келеді, ол өмірге ұрпақ болып келеді, ол періште болып сенің көлеңке бөлінуі керек, сен аруақ болып сені алып өту керек қой, соның сандарын енді Құдай есептеп тұр ғой, сонда 2 миллионнан астамды біз соны жоғалтып жатырмыз, ол қуат қой соның бәрі. Бірақ оны түсінбейді кәдімгі, ой ол қаншама кәдімгі пәлен мың бала өмірге келіп жатыр, ол біз материалдық түрде естіміз, рухани түрде қаншама жоғалтып жатырмыз қуаттарды. Сол жоғалтқан қуаттарымыз орнына ауа райы мынандай болып жатыр, апат болып жатыр, неше түрлі бәле болып жатыр. Енді міне бұны айтып отқан сендер сияқты енді қазір жас емессіңдер. Енді сендер осыны меңгеріп, сендер соғысатын уақыттарың болды, әйтпесе ана ұрпақтарым. Ана біз кеш қалдық, кештеу келдік, үйренем дегенше, мен үйренем, осыны білем дегенше 15 жыл өтіп кетті да. Өзім түсінемін деген. Енді дайын тұр ғой білім. Міне кендер қамшы ұстаңдар, бір адам болса да тазартыңдар, осыны меңгеріңдер, осыны үйретіңдер. Енді тағы бір нәрсе, бұны кәдімгі масхабтар солай жүре берсін сөйтіп мына ғұлам болып ғұлам болып. Біз халыққа кәдімгі оны олардан да жоғары мына ғылымды үйретуіміз керек. Өйткені ол қанша неге оларға сіңбейді, олардың нелер жүректері жабық, қамшы өтпеген бой өрісін дұрыстан жалаңбас жүре берсін. Бірақ біз осы халықты қарапайым дым білім жоқтарын Алла тағала өзі біледі білімді. Алла тағала құпия білімді солар меңгереді. Ертең солардың сұрақтарына жауап берілмейді. Әркім өзінің аманатын қазылған. Енді қозылар қасқырға шабады деген ертең ана тұрған жазушы кітаптарын бәрін ешкім оқымайды, лақтырады бәрін солар. Қазір бұған әрқайсысы 100-ден кітап жазып жатыр ғой. Оны оқымайды. Өйткені неге? Ішінде саналған, теріп алатын шамалы бар да, бір бірін көшіріп алғанда, соның бәрін кітап қылып, жазушы болып, атағын қалып, атақ қалмайды ертең. Әншілер сияқты оны Европадан жазып алады, Американы жазып алады, Франциядан жазып алады. Енді қазір мен айтып жүрген біздің мына ең үлкен бір ақсақалдарымыз мына Дулат Исабек, Мұхтар Мағауин, Мұхтар Шахан сияқты ақындардың өзінің қазір өлеңдерінің ішінде қателік бар, ертең қалып болсын, бәрі көбісі қабылдамайды мінекей жастар, соған келе жатыр да. Солардың өзінің абыройларының беделіне қауіп төнді. Олардың жазғандарын қазір бүгінгі таңдап алмай ертең қабылдамайды. Мына тұрған кинолардың бәрі азғындықты неғып жатыр да, ертең осылардың бәрі далада қалады, бәрі жұртты тыйым салады ертең. Мына киноға әшейін қаншама қаражат жерге ұшып жатыр да міне. Кино жазып жатқан кітап, біз ана 100 адам мен осылардың бәрін ертең біздің ұрпақтарымыз артымызда келе жатқан мынау жастар ертең бәрі ашылады, 40-тан ақыл тола бастайды. Мейлі олар имам молда ертең ақыл бәрі айналып келгенде, біз сендер осыны тазарған сайын оларға сол дұрыс көлеңке кіре бастайды, иман кіре бастайды, сосын
тәуба келет, жастар тез өзін түзеп алады да. Дұрыс қой, көңіл толмағаннан соң бәріміз ізденістер. Ізденіс қой, келеттен ізденіп жүрсіңдер ғой, енді бәрі де сондай ізденеді. Сол кезде мына бос тұрған мына қауым түгелдей көбісі жоғалады мінекей. Кітаптарын оқымайды, жоғалақтырады. Анау отырған жазған дін тұрады, хадис нөтерді анау жазып жатыр ма, қайрат жолы бай, не көп тығыды, жаңағы доктор осыдан бәрі ешкім оқымайды деп тастайды. Түйеолог дейді ертең оның бәрін бетіне түкіреді, қалып қай жақтағы түйеологсың деп. Сен жан мені ұрықты ажырата алмай жүр, неше өзің жаныңды тазарта алмай жүр, сен кімге ақыл айтасың дегенді ертең соны халық айтатын болады қарапайым. Бірақ осы қасірет қой, ол келіп тұр, соны айтқанмен түсініп жатқан жоқ. Сосын амал жоқ, біз осы мына шамалғана оның ата жолының өзінің ақ бұсын қарлар түсінбейді. Өздерің жан неден білмейді соны. Аруақтың қандай екенін, оны қалай қатынасын, көлеңке не жанына қайдан шығады, қызарып қайдан шығады, бой өрістегенін білмегеннен кейін оны біз кімді емдеп, кімді тазартамыз дейміз сонда. Аналардың бәрі ертең мына бар жұрт қана көп емшілер көп қолып біледі деген былай болады, мен емдеп отырмын дейді, солардың бәрі өмір жасын құсқарып жатыр, оларды тек қалмайды, осылардың бәрі құриды. Себебі неге? Алар өздерінің қуат жұртқа мына қуат алып беріп жатыр, өзінде тегінде барса, бірақ ана өзіндегі өзіне қара қуатты жұртты жинап жатыр тазарумен. Осылардың өмір жасы қысқа болады. Ана сараудер болып жүрген, анау қадырата болып жүрген ертең ұрпақтарына зиян келтірді. Біздің кезінде көп аталарымыз осындай жоғалып кетті ғой, бақсы, халыққа шипа деген. Бірақ өмір жастар неге қысқа болды соны? Неге кенеттен өліп кетті? Өйткені ол кездерде осындай ақпараттық білім болған жоқ. Ол кезде бір бірінен үйреніп бәрі жеке жеке бас басына керемет әуле болды да. Әуле болған шығар неған сұр. Бірақ мына жеке жеке ол қандай әуле болсын, жеке жеке жүріп жаңағы жалғыз жүріп жол тапқанша көппен бірге адас деген қалады. Біз қазір мына қасиеттілер мына бірін бірін көмек беріп, бірін бірін ақыл сұрап, мына ислам бірлігі деген сол да. Міне. Дұрыс. Міне, онсыз біз құраймыз. Мен жалғыз өзім осы мен білді, Алла тағаланың маған берді, мен пайғамбармен кездескенімді, мен осындай боламын десем, мен сол күні мен сол қақпанға өзімді өзім байлап беремін. Тыңдап тұр ғой ана. Ғұламалардан келіп сұраған екен ғой, кім жәннатқа кіреді деп, мына 73 жалын қайсысы кіреді деген екен ғой. Сонда айтқан екен ғой. Бәрі адам ата мен хауадан тұрады, қандай ел болса да, қандай ағым болса да, салафит болсаң да, уахит болсаң да, қандай дін ұстасаң да, кімнің жүрегі таза болып, кім халқына, өз туысына, бауырына, кім жәннатты қалап, кім жақсы нәрсені қалайтын болса, ниеті дұрыс болса, кім жақсы ниеті дұрыс болып, ниеті дұрыс болып Алланың құлшылықты білсе, сол ғана жәннатқа кіреді деген. Бұл жерде сен 73 тармақ келесің, сен орыссың, сен кореессің, сен африкансың демеген екен. Иә, енді көрдің бе, ол 73 тармаққа бөлінеді, болашақта солай болды деп соны бүгінге әкеп отыр да. Бүгінгі жыл мен қазір мына жын туралы, топ туралы бәрін айтып жатырмын. Бүгінгі жағдай бір ата жолының өзі мысалы 16 тармаққа бөлінеді. 16 түрлі мына ақбосын қарлар бар. Оны да жазып жатырмын. Енді мен санды өлшеммен бәрі енді оны жазып жатырмын деген маған жазғыздырып жатыр да, айналып. Байқамай тіліміз кетіп қала берді да. Әруақтар осыны маған жаздырып жатыр. Қандай қандай топ мынау, қазір мынау оф екі талпыс тағандардың өзі мынау ет терісінде мынау арам терін шығармайсың жындармен байланысты жалған. Соған жалғанып жатыр да. Ондайға құмарлар көбінесе мына қалам ұстағандар ғой, олар күрек ұстамағанда, осылар міне білдіріп жатқанда, сендер міне қазақша текті боласың, өмір күрек ұстамаған, канал казгуды бітіріп алды, журнал кезінде осы совет үкіметі кеңес жүрді, солар міне мына осы арам терін шығармағанда анаған құштар болады. Арам терін міне осының өзінде де бір мән бар. Енді мұны арамыздан құдайдан айтып тұр ғой, оны өтірік дерек емес оның бәрі. Мына латын таңбасынан алтау арыз болады, алты жан өспейді, алтау арыз болады, көз ауруы көбейеді мысалы. Көз ауыр көбейеді, көз соқырлық мысалы, семіздік осының бәрі мына қазір біздің латын таңбасы деген сонан пайда. Оны әдейі осы ібілістің салып жатқаны ғой, бірақ оны қасірет болады деп ешкім ойлап жатқан жоқ. Қазір міне мақсатым әлі мына осы қорға бір шамалы мен енді не болып жатырмын, бұл тырысып жатырмыз ғой, былай жарнамалауға да болмайды, бірақ амал жоқ. Көп жердегі мынандай жағдай болып жатыр қазір. Біз енді аққуларды дайындап жатырмыз, бұлар енді Құраннан кез келген адамға атым жөніменен туған күнімен алып береді. Бұрын енді соған мұқтаж болдық. Мен енді сайтта отырамын да, кез келген адамды сыртынан шығаратын тұғын, сен мына жерің ауырады дейді, я сұраса соның бәріне жауап беріп сүйіттіретін тұғын. 90 адамға дейін енді аққуға не алып беру керек, жаңағы нені өткізу керек сынақтан. Мен 90 адам қайдан табамын оның бәрін? Таныстарым қайта қайта жаңағы сосын шағымдайлар жинайтын едім да,
енді ол кезеңнен өттік, енді халықтың өзі. Енді қазір не істейді? Осы біздің ата жолында жүргендердің өзі, ана отырып айтады, мен пәлем ауру еді, мен көріп беш дейді да. Бір, ол, мен айтамыз, бұның қағидасы, сен ордаға келуің керек, Құранға қолын қойуың керек, ол дәрет нелер айтты оны. Сүйіп тілектеуің керек, садақан сосын бар, ол ашылады деп. Енді сен оған кәдімгі мүмкіндірсі, біреуі Маңғыстаудан, біреуі Атыраудан не болды. Сен әуелі ата жолын қорына садақа салып өзің тілек білесің ниеттен, сосын мен сұратайын десем, көбісі жоқ болып кетеді. Біреулер уәде береді, иә иә дейді, он минут болды қатырамын дейді да, ана алып бергеннен кейін жоқ болады. Неге? Біз ана аруақтан алып бергеннен кейін бізге бәрібір ғой, оны бір ақшаға сатып ол құдай қалай бір. Бірақ соның ана арты мына түс көріп, сен оған садақаңды бермесең, ол басқа нәрсеге бейімделіп кетуі мүмкін да. Сен түс көріп, соған садақа бермесең, шелпек тарады, Құран оқып, бәрі сонда. Соны жасамасаң, сен түсті бекітпесең, онда сен ана басқа нәрсеге айналып кетуі мүмкін. Жақсылығың жамандыққа айналып кетеді, ондай болады. Жамандығың одан сайын үлкейіп кетуі мүмкін, зорайып. Сондықтан мына халық Құраннан түскен ақпарат сол ғой, енді ана садақасын берсе, айтылған әруақ жалған дем түсіреді ғой. Шамал дұрыс тара бастырады, иманға жақындырады. Жоқ, алады да жауап қашады. Сосын енді осы амал жоқ, біз жаңа кәдімгі сұранпаз сияқты боламыз да, бір мұқтаж сияқты. Мен зорлап айтамын, әуелі сен ақшаңды, садақаңды сал, ол деген болмайды ғой, зорлап. Садақаңды сол, сосын алып берейін деп. Алдырып берем, мен алып бермеймін, алдырып беремін деп. Міне осында қазір мына аққулар солар өздері таратып керек, осыны білу керек. Осы өзіміздің ата жолының ішінде ақпараттық анау жетімсіздік осындайларды білмейді. Келеді жаңа кешегі келген аққу, келді қанша келді, ең болса мен айтты талай астарлап тұр. 9 теңге, 7 теңге болса да бір ырымдап неппі тиын деп. Қанады ғой деп. Түсінбейді қанып, үндемей келетін бір міндет сияқты да. Мен оның мен соның бір 10-15 теңгесіне бір мұқтаж емеспін ғой. Мына қалдырып кетсе деймін да, мына қоғат мына жерде қалып қойсам жоқ, соны өзім алып кет, ақыры 3 күн жаңағы қалған кезде тастап та кетті, енді бір жылдан кейін келіп отыр ғой. Мен ойлап едім, мен осындай. Міне сонда ғой адам өзінің ниетіне тұрады да, сен қайда барды, зиратқа барды, не болады, сен күнделікті, сен әрбір сүйегіңе неге садақа беруің керек. Сондықтан мына өзі малыңды тазартып отыру керек. Тапқан табысың бар ғой, ішінде мынау еңбексіз де табыс табады, соларды міндетті түрде әйтеуір бір жетім жесірге болсын, былай болсын, әйтеуір ретіне қарай соны ана беріп отыру керек олына. Оны сауап деп ойлама оны, ол сауап басқа. Сауапты өзің алланың берген несібесі ғой. Енді қазір осы жұрттан жинап алды, біреу былай тапты, біреу былай тапты, біреу бір еңбексіз жолмен тапты, соны алады да мешіт салып мен сауап жасадым дейді да. Осының бәрі дұрыс емес. Сен сол ақшаны құдай берді ғой, сен бәрі. Сен өзің берген, құдайдың өзің бергені өзің сауап, сен мақтан ол сауап емес. Сауап сен өзің жаса, еңбегімен. Осы жерде мынандай нәрсе болады, тағы мына еңбексіз нәрсе деген бар. Баяғыда бір қаланың әкімі болған екен, әкім болғанда салық жинаушы да, енді ол кезде қыстақтың. Сөйтсе қызын жақсы білімді болып өсірген, бір күні қызы бойжетіп айтты, енді өзі ерте 15 жастан алтыдан бастап енді күйеуге бере бастайды, 15-16-тан бастап. Қызым саған енді бойжеттің, сені маған енді саған күйеуге беруім керек деп. Сонда айтады қызы, жалғыз қыз ғой, онда әке онда сен мен өзім таңдайын дейді да, сол өмірім жолдасын деп. Жарайды дейді, не өмірі. Сосын бәрін жан жаққа қаба жібереді. Ой, мынау осындай салық жинайтын енді бай ғой, әкім ғой енді. Соның қызына деп талай адам осы балдарын алып келіп қыз тұрақ қояды, білімді қыз. Сөйтіп бәрі сол неден сынақпан құлайды. Әбден шаршайды, айлап қонап күтіп. Сосын қойшы құрсын, мынау бұл қыз болмады, маған сорпалды ғой дейді да. Ашуланады да, өзінің бір жүзім бақшасы бар екен. Сол жүзім бақшасына бір жалшы алған екен. Сен мынаны өсіріп неғып бересің деп. Сөйтіп отыр еді, соны барып мен демалып қайтайын деп. Барып оны аттан түсіріп алып, қожайын келді деп, астына су сеуіп отырғызып, сөйтіп айтады енді, ал не өтінішіңіз бар, қожайын дейді ғой. Маған дейді, піскеннен таңдап ана жүзім әкеп берші дейді да. Көрейін енді, өлтіргенді мен бағамын деп. Сосын барады, біраздан кейін алып келеді, дәу дәу болып табақ табақ алып келеді. Анау да ащы, мынау да ащы. Сосын айтады, ей, мен саған піскеннен әкелдім, мына не алды бәрін, шетілерін әкелдім. Кешіресіз дейді қожайын, сіз бізбен келіскен кезде не дедіңіз? Сіз айттыңыз, маған мына жүзімді баптап өсіріп бер дедіңіз деп. Сіз оны піскен піспегенін анықтап айтқан жоқсыз деп. Мен қайдан білдім деп.
Ол пісті ме, піспеді ме? Мен сізге көзірім депті. Оны қайсы пісі бар, піспеді мен білмеймін депті. Сонан тұрыпты да кет қапты. Атына мен үйіне кепті, айын жақырып алды. Біз ел аралап осында күйі бала іздеп жүрсек, біздің күйі баламыз, ал өзіміз бақшамызда жүретін. Ана ақыл қоянып тұрған, адалдық қой. Сой қызын айтқан екен, қыз қуанып кетті, о, ондай болса мен келісім беремін деп. Сөйтіп, екеуін үйлендіріп та, қызын күйіге беріп, сонан енді әйел адам қанша дегенмен шыдамсыз ғой. Бір жерде өткеннен кейін қой қызымды мынау бір жетім балаға неге үйлендірмеді деп бар, бұлар көріп қалайын деп барса, қызын қабағы ашылмаған дейді. Не болды? Не көремісің? Ұрысты ма күйеуім? Не болды? Жоқ дейді. Мынау күйеуім жұмыстан келеді, шаршап тамағын беремін, сосын тез қарайды, ұйықтайды дейді қолында. Бәрі біздің өмірімізде неке төсеу болған жоқ деп. Е, онда бір неғып жүргенсің, әлі үйренбегенсің деп келіп, бір айдан кеше адамай тағы келіп, тағы берсе тағы сондай дейді. Қой мынау болмайды екен деп, әкесін айтайын деп. Сөйтіп барады да, сосын барып мына қыздың әкесін айтады ғой. Е, осында осындай сен үйлендірдің. Ана күйеу болған жарамайды, еркектігі жоқ. Деп. Соғасының күйеу баласын шақырып алады. Отырғыз қойып айтады, мен осы қалада ең сұлу, ең білімді менің қызым дейді. Иә дейді, оған ешқандай не жоқ дейді. Енді сен осы саған соғандай мен үміт артып осы үйлендірдім. Енді сен құмбана өзінің өмірін қорқылдың ғой. Сол әдеге екеніңді оны еркек емесің айтып сөз өзі неге айтпадың дейді. Сосын кешірерсіз дейді қожайын дейді. Адасы ғой енді. Сіз дейді қызыңыз немен өсірдіңіз дейді. Халықтан жинаған салықпен өсірдіңіз дейді. Сіз еңбегіңізбен өсірген жоқсыз сұлтанға. Енді дейді мен қызыңызға өзім адал еңбегіммен тамақ беріп жатырмын дейді. 40 күн адал ас беремін, 40 күннен кейін бар, сосын бар төсекке жатамын дейді. Оған дейін болмайды дейді да. Қызыңыз арамаспен өскен деп тұр ғой. Сөзді сізден жеңіп айтатқан. Олай болса дейді, енді осыдан туған алғаш туған баланы маған бересің дейді да. Жарайды дейді, беремін. Бірақ шартым бар дейді. Қандай шартың? Сіз дейді, жұрттан жинаған ақшаңыз емес, жалақыңыз емес. Сіз ана өзіңіз ана ене ежелгі еңбек етіп, сонымен асырайтын болсаңыз, онда беремін дейді. Мақұл дейді, сөйтіп ақшасын өзі күтетін болған екен. Сөйтіп соның туғанда Ибн Сина деген солды екен да, міне, ғұлама шыққан. Қалай қалай? Ибн Сина. Ибн Сина деген ғұлама сол бала екен мінекей. Осындай мына қазір біз балаларды арам тамақпен өсіріп жатырмыз да осы. Көрдің ба, осы жағында ойлану керек. Мына жұрттан алған садақаменен ана балдар азық қылып, ол неғып кезінде пайғамбарымыз соны жасаған екен. Ана келге садақа деп бір не алып келсе, қол қағып жүрдің жемін деді. Ана нелерге апарып берді, сахабаларға ғой, соларға апарып берді, сендер не қылмайсыңдар деп. Бұл жемен керек. Мына осындай он жағында мына садақамен қазір осындай көбейіп кетті. Мына біздің дін имамдарымыздың бәрі айтқан ғой, балдардың садақамен сұрап отыр ғой. Осы жағында жастардың болмайды. Садақа мен кімге келді? Мен жасым келді. Алла тағала рұқсат берді. Ал енді өткен Құдай өзі тазартып беріп отыр да. Мен алған садақамды мен қайда жұмсасам да, оны тамақ қылсам да, оған ешқандай онда арам қосылмайды өткен. Құдай өзі рұқсат берді, тазартып отыр. Соған батасын бергізіп отыр. Осы жағы міне садақа алушыны дайындау керек ата жолында. Қазір біз не сол садақамен қазір осы ақбусын қазанын күн көріп отыр, бала шағасына соған кәдімгі кәсіпке айналдырып отыр. Міне ол жағында жүрген жерімді айта жүрмін деп.